Балаларды ит қауып алу туралы деректер жиелеп кетті. Бауыр еті баласы үшін алаңдаған атаналар әсіресе қаңғыған жануарлар үшін наразы. Кейбіреуі ондай үй жануарларынан қауіп көп, атып құрту керек десе, енді бірі мемлекет ізгілік көрсетіп, жануарларға пана болар жер ашуға жеттейді. Ал облыста иесіз иттермен күрес шаралары қалай жүргізілуде? Ауыл шаруашылығы басқармасының эпизоты қарсы шаралар бөлімінің мамандары бұл туралы брифинг өткізді. Қалада иесіз иттер жұрттың мазасын қашыруда. Жыл өткен сайын қаңғыған қабаған иттер қаптап барады. Адамдарды қауіп, жарақаттанғандар қаншама. Ит адамның досы. Дегенмен иесіз аш төрт аяқты адамға тап беруі мүмкін. Айта кетейік, былтыр жыл соңында жануарларға жауапкершілікпен қарау туралы заңға қол қойылды. Заңды әзірлеген экология, геология және табиғи ресурстар министрлігі. Міне, осы заңға сәйкес қазір көшеде қаңғып, қоқыс жәшігін торуылдаған итті атуға болмайды. Атсаңыз да, атырсаңыз да, заң алдында жауап бер. Айып бұлар қалайсыз. Қаңғыған итті қорғайтын заң бар, ал адамды ше. Жануарларды жауапкершілікке қарау заңы 2-ші наурыздан бастап, биылғы жылдан күшіне енгеннен бастап, біз айта алмаймыз, ол заңда атып өлтіру деген нәрсе жоқ. Исключительно случаях деген бар, ол есе адамға шауып және адам 16-шы желтоқсанда болды ғой, сондай кездегіні ол өлтіру ғой. Былай қазіргіміз өлтіру болмайды. Бүгінде тұрғындар шағымының көп болуына қарамастан шара қолданылмауының бірден бір себебі осы. Баяғыдай көлікпен көше-көшені аралап жүріп қаңғыған итті сұлата салу жоқ енді. Адамдық тұрғысынан жануарларға жанашырлықпен қарап, оларды қорғау әлбетте дұрыс. Десе де қаңғыған ит қауіп болмасына кім кепіл? Ал ауыл шаруашылығы мамандарының сөзіне құлақ салсақ, барлығы тұрғындардың өздеріне тікелей байланысты. Көптеген кісілер келіп, ұстайды, күзетіп жібере салады. Әр адам қазір сана сезімі кісілердің енді өте төмен ғой. Көптемді ұстайды деп күзетіп жібере салады. Мына квартира келгенде ол айтып ұстамайын деп жібере салады. Ол одан кейін проверка болады, не болады, кісілерге жүгіреді. Ең соңы адамның сана сезімін өзгертсе қазақстанда. Сол кезде бізде де мен ойлаймын, что дикий қасқырдан басқа ана иттер проверка бола алмайды. Бірінші ең бірінші адамның сана сезімін өзгерту керек. Ол да жануар екен, оны да қарау керек, жібере салмау керек босан бос. Облыс аумағында жануарларды аулау және уақытша ұстау ережелері әзірленді. Енді ол облыстық мәслихатқа ұсынылады. Жаңа ережені жүзеге асыру мақсатында иесі жануарларды уақытша ұстауға арналған торлар орнатылып, аудандарда уақытша ұстау пункттерін құру жұмыстары жүргізілуде. Мұндай пункттер Тарбағатай ауданы мен Редер қаласында қазірдің өзінде бар. Биыл өңірде қаңғыған ит мысықтарды аулауға 150 миллион теңге бөлінген. Қазіргі уақытта барлық аудан, қала әкімдіктеріне жануарларды уақытша ұстауға арналған пункттердің жобалық сметалық құжаттарын әзірлеу тапсырды. Сондай осы мақсатқа қосымша қаражат бөлу мәселелері қарастырылуда. Ережеге сәйкес барлық үй жануарларын тіркеу 2023 жылдың 1-ші қыркүйегінен бастап ұйымдастырылады. Эпизотияға қарсы іс-шаралар бөлімінің басшысы Мелис Қайнолдаевтың айтуынша аймақта жыл басынан бері 16380 ит пен 1017 мысық ауланған. Гүлдән Айдарқызы, Саяжар Асқызы, Асхат Ордыбаев, Алтай ақпарат.